Егер сен жаңа өмірді қаласаң, алдымен өзіңнің тұлғаңды өзгертуің керек. Бұл дегеніміз, қалай ойлап жүргеніңді байқау, және сол ойларды өзгерту. Сен өзіңнің санасыз әдеттеріңді, мінез құлқыңды, тіпті сөйлеген сөзіңді байқап, оларды түзетуің керек. Және ең маңыздысы, сен өткенге байлап тұрған эмоцияларға қарап, бұл эмоциялар менің болашағыма керек пе деп шешуің қажет. Көп адам жаңа өмірді сол ескі тұлғасымен жасағысы келеді. Бірақ бұл жұмыс істемейді. Біз сөзбе-сөз айтқанда басқа адамға айналуымыз керек. Ой, мидың тілі. Қалай ойлайсың және қалай сезінесің, сенің болмыс күйіңді қалыптастырады. Адам өмірінде оны эмоциялық тұрғыда таңбалап өткен тәжірибелер болады. Қорқыныш, ашу, реніш, күйзеліс, сенімсіздік. Уақыт өте келе, бұл эмоциялар адамның болмысының бір бөлігіне айналады. Адам сенімсіз ойларды ойлайды. Сол ойлар мида белгілі бір тізбектерді іске қосады. Ол өзін сенімсіз сезінеді. Ал өзін сенімсіз сезінген сайын, тағы да сенімсіз ойлар ойлайды. Осы цикл қайталана береді. Содан кейін адам мен сенімсізбін дейді. Ал мен деп айтқан сәтте, сен миың мен денеңе сол күйді тағдыр ретінде бұйырасың. Көп адамның биологиясы олардың өткені. Ал егер сен болашақтың жаңа бейнесімен өмір сүрмесең, саған тек ескі ойлар, ескі эмоциялар ғана қалады. Сонда сұрақ туады. Сен әлі көрмеген болашаққа сене аласың ба? Нейроғылым мынаны дәлелдеді. Адам миын тек ойлау арқылы өзгерте алады. Сен жаңа мүмкіндікті қайта-қайта ойлаған сайын, миың өзгере бастайды. Сен кім болғың келетін ойша жаттықтырған сайын, миыңда жаңа байланыстар орнайды. Сол сәттен бастап, ми енді өткеннің жазбасы емес, болашақтың картасына айналады. Ал егер сен болашағыңды, ол әлі жүзеге аспай тұрып, сезіне бастасаң, сен сауығу үшін бүтін болуды күтпейсің. Сен махаббат үшін өзгелерді күтпейсің. Сен табыс үшін жағдайды күтпейсің. Алдымен сен өзгересің. Денең қазірдің өзінде сол болашақта өмір сүріп жатыр деп сендіре бастайды. Гендер өзгереді, дене өзгереді, адам өзгереді. Біз адамдарға дұға етіп, жауап күтуде емес, дұғасы қабыл болған адамдай өмір сүруді үйретеміз. Себебі, адам өзін бүтін сезінген сәтте, оған ауру маңызды болмай қалады. Дәл сол сәтте ауру жоғалады.